Коронавирус, COVID-19 пандемиясына байланысты мемлекет башысы Қазақстанның бүкіл аумағында төтенше жағдайды жариялаған болатын. Қазір еліміздің барлық облысында алдын алу шаралары күшейтіліп отыр. Оның ішінде Жамбыл облысында да барлық сақтық шаралары қолға алынды. Ал індет анықталған Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары 19 наурыздан бастап карантинге жабылады. Қазір облыстағы 138 сауда, 11 ойын-сауық орталықтарында 5 бағыт бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Президенттің жарлығына сәйкес, бірінші кезектегі сауда орындары таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 6-ға дейін санитарлық және дезинфекциялық шараларды күшейте отырып, әдеттегі режимде жұмыс істеуі тиіс. Ал киім-кешек базарларының жұмысы сағат 11-ден сағат 17:00-ге дейін қысқартылды. Мұнда да санитарлық және дезинфекциялық іс-шараларды күшейту тапсырылды. Дәмхана мен мейрамханалардың жұмыс уақыты сағат 20:00-ге дейін, ал келушілер саны 20 адамнан аспауы тиіс. Сондай-ақ спорттық іс-шаралар мен отбасылық салтанаттарды өткізуге тыйым салынды. Төтенше жағдайға байланысты сауда орталықтары, кинотеатрлар, театр, көрмелер, фитнес орталықтар мен жаттығу залдарында, түнгі клубтарда және адамдар көп жиналатын басқа да орындар жұмыс істемейді. Дегенмен сауда, ойын-сауық орталықтарында орналасқан дәріханалар, азық-түлік дүкендері жұмысын жалғастыра береді. Тауарлардың құнының негізсіз өсу фактілері бүгінгі күні тіркелмеген. Облыс әкімдігінде сенім телефоны 45 31 24 құрылды. Осыған орай облыстың әрбір тұрғыны әлеуметтік маңызды тауарлардың бағасы негізсіз өскен жағдайда осы телефонға хабарлассаңыздар болады. Жалпы бүгінгі таңда өңірдің азық-түлік нарығында ахуал тұрақты. Облыс аумағында сауда орталықтарында кезекте тұру бір ажиотаж жағдайлары жоқ.